Сәлем, сәлем, достар, сәлем де, привет де. Посудаларды жуып, мына тамақтар қалды. Қазір сәлден кейін жейді мыналар, иә? Аянұр не істеп жатыр екен? Аянұр қайда кетті? Жүр, Аянұрды көрейікші. Ма, Аянұр қайда кетті? Аянұрмен бірге ойнамайсың ба сен? Ана жақта көрпе жиналмапты әлі. Жоқ па, Аянұр? Жүр, мына жақты көрейікші, жүр. Қайда кетуі мүмкін Аянұр? Залға кіріп кеткен жоқ па? Аянұр? Аянұр? Аянұр қайда? Мына жақта жоқ па? Мына Ашоктың киімдері тұр ғой мына жерде. Ой, жоқ қой Аянұр. Мына столдың астындашы. Қайда кетті Аянұр? Ей, қасында болып ойнамайсың ба? Қасында болып ойнамайсың ба? Не істейміз енді Аянұрды? Ма, Аянұр жоқ қой. Ой, есік ашып тұр ғой. Аңсар, есік ашып тұр ғой. Мама, далада қар жауып жатыр. Есік ашық тұр ғой, Аянұр шығып кетті ма далаға? А? Мына комнатада жоқ па? Мә, мына комнатаға мән бермеңіздер, үй шашылып жатыр, бұл комната әлі жиналған жоқ. Аянұр! Аянұр, біздің комнатада жоқ қой ол. Ваннадашы? Мә, ваннада да жоқ. Столдың астына тығылып қалған жоқ па, Аянұр? Қане? Мә, столдың астында жоқ қой. Е, не істейміз? Ай, Аңсар, 102-ге звондаймыз ба? А? Жоқ оның астында. Жүр, ана қолдың шет шетін көрейікші, жүр. Бол, жүр. Қолдың шет шетін көреміз, жүр кел. Мама, қайда кетті бұл? Бұл үндемей магазинге кетіп қалған жоқ па? А? Жаңа ата ақша берді ме, берген жоқ па? Ей, Аңсар, жаңа атаң ақша берді ме, берген жоқ па? Берген жоқ па? Берді ме, бермеді ма? Не ол? Шай ма? Бұл жақта ешнәрсе жоқ қой. Жоқ қой бұл жақта ешнәрсе. Аңсар, Аянұрды қалай іздейміз? 102-ге звондаймыз ба? А? Кімге звондаймыз? Кімге звондаймыз? Қазір тұра тұршы. Папаға звондаймыз ба? Папаның номері қандай еді? Номерін жазсайшы. Е, номері қандай еді? Ұмытып қалғаным қарашы. Аз папаға звондап жатырық. Пападан қазір сұраймыз. Ойбой, мынада единица жоқ қой. Мына телефонда единица жоқ қой, тарифі біткен екен ғой. Не істейміз енді Аянұрды қалай іздейміз? А? Не қылды? Бабай? Қой, бабай жоқ қой. Кел, ана ойыншықтарын жинашы, тұр. Тұр, ана ойыншықтардың бәрін жина. Үйдің бәрін шашып тастағансыңдар. Киімдердің бәрі мына жақта ілініп тұр. Кір болды ма, сразу кірге тастасаңдаршы. Ма, апарып кел біздің комнатаға, ма. Да, жүгір, апарып кел комнатаға. Бар, жүгір, бол, тез-тез. Бол, шашпа. Алып бар. Сен айтқанды істемейсің ба, не, а? Қандай Аянұр, қайда? А? Залда ма? Жоқ қой бұл жақта Аянұр. Жүр, мына жақтар көрейікші, жүр. Мына жақты көрейікші, жүр. Мына перделердің арқасын көрейік, осы жақтан бірдеңе дауыс шығып жатқан сияқты ма? А? Сөйтесіз. Сонша қорқасың? Неден қорқып жатсың? Жүр. Жүрсіз, ей? Ей, Аңсар! Аңсар! Ей, анаңға! Не бар ол жақта? А? Неге қорқып жатсың? Кел, мені құшақта, мені құшақта, мені құшақта. Білмеймін, Аңсар өзінен өзі бірдеңеден қорқып жатыр. Неден қорқасың? Көзіңді аш. Жүр, көреміз, екеуміз бірге барамыз. Жүр. Жүр, екеуміз бірге барамыз. Жүр, көреміз. Не бар бұл жақта? А? Не бар? Ой, не депсің ол? 102-ге звондаймыз, жүр. 102-ге звондап, ана не қыламыз, полицияға айтамыз да. Осындай осындай біздің қызымыз жоғалып кетті деп айтамыз, жарай ма? Біртүрлі дауыс естіп жатсың ба, не, Аңсар? Қандай дауыс естіп жатсың? Қорқып жатсың ба, не? Соскаңды алып сөйлесейші. Әкеші соскаңды, мына жаққа қойып қой, әкел. Не ол? Не ол? Қандай дыбыс ол? Не байлап жатыр? Зомби ма? Қой, зомби жоқ қой, зомби өтірік қой. Өтірік зомби ол. Е, Аңсар, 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 залдан біртүрлі дауыстар естіліп жатыр, сен естіп жатсың ба? Жүр, кіріп көрейікші, бол, жүр, бол. Неден қорқасың, Аңсар? Мен бармын қасыңда. Ке, қолымды ұсташы, ке. Жүр. Е, аяғынан дауыс шығып жатқан сияқты ма? Мына жақтан біртүрлі дауыстар шығып жатыр ғой. Ау. Зомби? Қандай зомби? Қумашы. Аянұрдың дауысы шығып жатыр деп жатырмын мен саған. Әне. Қай беттен шығып жатыр? Әне. Мынаның астында жоқ па? Ой, жоқ қой бұның астында. Мына қара, мына пакет тастап кеткенсіңдер. Е, Аянұр, сен не істеп отырсың бұл жерде? Е, біз сені жаңадан бері іздеп жатырмық қой. Неге тығылып қалдың? А? Неге тығылып қалдың? Сәлақ қалды ғой біз сені. Не, 102-ге звондап, осы Аянұр тауып беріңіздер деп звондауға сәлақ қалды ғой. Айтпайсың ба? Е, Аянұр, сыртқы есікті сен аштың ба? А? Неге ашып қойдың? Адамды қорқыттың ғой бір. Үй тығылып қалма, естің ба? Аянұр, естідің ба деймін? Неге тығылдың, айтшы, беркеші. Берке, біз сені іздеп жатырмық қой, неге тығылдың? Дұрыстап тұрып айт, дұрыстап тұрып айт. Қан, тіке тұр, тіке тұр, қан. Привет десе оқырмандарға, қан, привет де. Привет де, мен тығылып қалдым де. Өлтіреді ғой. Пока болған жоқ қой әлі. Аянұрдан сұраған жоқпыз ғой. Не үшін тығылдың, неге тығылдың деп сұраған жоқпыз ғой біз. Не үшін тығылдың? Аңсардан тығылып қалдың ба? Біз сені сонда көрген жоқпыз ба? Сен бізді көрдің ба? Біз көрген жоқсың ба, не? Біз сені жаңадан бері іздеп жатырмық қой. Бар, горшокқа бар. Іздедің ба? Саған іздеген қызық болып тұр да, иә? Пока деңдер, қан? Пока, сау болыңдар. Ма деңдер. Ма десе, пока, Артур, пока де. Ма де. Ма де.